Павлодар қаласының іргесіндегі Ленин кентінің тұрғындары 30 жыл бойы темір жолдан өту үшін қауіпті болса да пойыздың астынан жүреді. Өйткені жүк пойыздары осы ауылда айлап тұратын кездер бар. Осындайда халық ұзын составты айналып өтуге еріп, астымен өтеді екен. Мұның соңы қайғылы жағдайларға келіп соғады. Бірақ амал жоқ. Ал темір жолшылар ауылдағы жұрттың сұрауын ескеріп, өткел салып беруге құлықсыз көрінеді. Жолқұдық станциясындағы астық вагондары пандемия кезінен тұр. Ауылдың қақ ортасындағы темір жолдың 6 тармағы бар. Кесте бойынша жүретін пойыз көп. Тұрғындар қауіпті учаскені кесіп өте береді. Оларды әкімшілік жазада тоқтатпайды. Асыққан кезде вагондардың арасымен жүреміз. Балаларда жүре береді. Етіміз әбден үйреніп кетті. Қауіпті екенін ересектер түсінеді. Бірақ балалар білмеуі мүмкін. Сондықтан қауіпсіз жер керек ауылымызға. Тасымалдаушы кәсіпорын өкілдерінің айтуынша, теміржол заңнамасына сәйкес өткел, тоннель немесе көпір болу керек. Себебі аумақ аса қауіпті. Сала мамандары жауапты органдарға өтініште жолдаған, бірақ жауап жоқ. Потому что там высокое напряжение. Пойыздардың үстімен жүруге болмайды. Электр желілерінің кернеулігі 27500 вольтқа жетеді. Яғни үйдегі тоқтан 125 есеге артық. Сондықтан 2 метрлік қашықтыққа жақындауға болмайды. Ал электр сымдарының доғасына мүлдем жақындауға тыйым салынған. Доғаның тоғы аса қауіпті. Мы анализируем вот станция Жолқұдық. Тұрғындар үшін кей станцияларды бақылаймыз. Мәселен, Ленин кентіндегі бұл теміржол учаскесі қауіпті жерлердің бірі. Теміржолмен жүріп өткен балалардың ата-аналарымен алдын алу шараларын жүргіземіз. Ересектер арасында да жұмыс жүргізіледі. Станцияның маңында рұқсат етілмеген өткел бар, бірақ ауылдан қашықта. Учаскенің бір аумағы темір тормен қоршалып, арнайы белгі орнатылған. Бұл темір жол Ленин кентінің ортасымен өтеді. Сондықтан тұрғындар күнделікті осылай темір жолды аттап өтуге мәжбүр, себебі қауіпсіз орын қарастырмаған. Заң бойынша да бұл жерден өтуге рұқсат етілмеген. Дегенмен оны елемей жүргендер баршылық. Бір қызығы арасында әдемі сурет сүрем деп өмірлерін қауіпке төндіретіндері жетерлік. Дәл осы жерде екі бірдей қайғылы оқиға тіркелді. Бірнеше күн бұрын 17 жасар жеткіншек вагон үстіне селфи жасаймын деп тоққа түсті. Қазір жағдай ауыр. Дәрігерлердің айтуынша жеткіншек денесінің 45%-ын күйік шалған. Қыз баланы тоқ соғып жарақат алды. Денесінің терісі тез қалыпқа келіп, ал аяқ қолына кешенді емдом шараларын жүргіземіз. Қазіргі уақытта науқастың жағдайы тұрақты, сауығып кетеді деп сенеміз. Қыз бала сымдарды ұстамаған, бірақ кернеулігі доғаның тоғына түсті. Доға иісі мен түсі жоқ электр тоғы, оның бар жоғын көзбен анықтау мүмкін емес. Павлодар облысы бойынша темір жолдың ұзындығы 1000 шақырымнан асады. Елді мекенге жақын орналасқан учаскелерде 4 қайғылы оқиға тіркелді. Салдарынан 2 жеткіншек ауруханаға түсіп, екеуі тілге келместен көз жұмды. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар.